Сонымен коронавирустық инфекцияның алғашқы белгілері қандай? Ауруды алдын алудың жолы қайсы? Осындай сұрақтармен инфекционист дәрігердің кеңесіне жүгінген едік. Назарларыңызға ұсынайық. Коронавирус инфекцияның клиникалық белгілері ол басқа да жедел респираторлы вирустық инфекцияларға тән. Физикалық емес деп айтамыз. Арнайы емес ол температураның жоғарылауы, бастың ауруы, жөтел, мұрыннан сулауы мүмкін. Және егер асқынған жағдайлар болатын болса, сол уақытта ғана тыныстың тарылуы, тыныстың қиындауы белгілері пайда болады. Тән өзіне тән бір спецификалық белгіні айрықша атап өту өте қиын, себебі бұл белгілер басқа да жедел респираторлы вирусты инфекцияларға тән болып келеді. Ең біріншіден ол ауырлық дәрежесіне байланысты болу керек, себебі жедел респираторлы вирусты инфекциялармен біз жыл ішінде бірнеше рет ауырамыз. Тұрғындарға ескеретін бір жағдай, ол эпидемиологиялық жағынан қауіпті аймақтарда соңғы 14 күннің ішінде болған жағдайда ғана, және сол аймақтарда болғаннан бастап 14 күннің ішінде осы респираторлы ауруға тән белгілерді байқайтын болсаңыз, онда ол тұрғылықты мекен жайыңыз бойынша емханадағы жаңағы регистратура бөлімі болады, сол регистратура бөліміне хабарласасыз, ол регистратура бөлімінде барлық ақпаратты айтасыз, эпидемиологиялық сол қауіпті аймақта болдым, менде 14 күннің ішінде осында белгілер пайда болды деп. Сондықтан ары қарай емхана өз жаңағы алгоритмі бойынша коронавирус инфекцияға күдікті, күмәнді деген алгоритммен ол тұрғынды тексереді. Ал егер эпидемиологиялық қауіпті аймақта болмаған адам болса, жай ғана сол қосымша коронавирусқа ұқсайды екен деген белгілермен қорқудың қажеті жоқ.